Нан тамақтың атасы, ынтымақ көптің батасы. Халық мақалы. Нан ең қасиетті дәм. Ас атасын ауыл халқына таратып, көптің батасын алуды Жанатбек Сарғалдақов бала кезінен армандады. Бұл жолда ол бел жазбай еңбек етіп, жеке наубайханасын ашты. Мен үшін кәсіпкерлік ол жалғыз менің отбасыма ғана емес, осы еліме, жұртыма қызмет ету үшін керек дүние. Менім наубайханадан шығып жатқан нан жалғыз Алматы облысының ғана тұрғындары емес, Алматы қаласының да тұрғындарының дастарханынан табылып жатыр. Сарғалдақов Жанатбек Сәдуақасұлы. Сарғалдақов жеке кәсіпкерлігінің атқарушы директоры. 1999 жылы наубайхана ашты. Алғашында күніне небәрі 72 бөлке нан шығаратын. Ал бүгінде тәулігіне 8000 бөлке нан пісіреді. Дайын өнімді Алматы, Талдықорған, Текелі, Қарабұлақ сынды қалаларға тасымалдайды. Шамамен өңірдегі 20 дүкенге қызмет көрсетеді. Отбасылы, 5 ұл, 5 немересі бар. Жанатбек Сарғалдақов еңбек жолын дене шынықтыру пәнінің мұғалімі болып бастады. 90-шы жылдардың тоқырау кезеңінде жұмыссыз қалып, сауда-саттыққа бет бұрады. Басында жұбай екеуі ауыл ортасындағы шағын дүңгіршекті жалға алып, Қытайдан тауар тасымалдай. Қосымша нәпақа табуды көздеп, саудадан түскен ақшаға шағын нан пісіру пешін сатып алады. 1999 жылы күз айы болатын. Осы елдің бәрі келіп, ол кезде нанның тапшылығы болатын. Түрік бауырларымыз келіп, бізде Қаратал деген гастроном бар болатын Талдықорғанда сол жерде наубайхана ашып, сол наубайханаға біздің өзіміздің қарагөз бауырларымыз кәдімгі таңғы сағат 4-тен барып, өшіп кетіп, соның нанын алып елге сатады. Соны көріп отырып, біз өзіміз оны жасамасқа деп, өзіміз мына отбасымызбен бәріміз соны ақылдаса келіп, сол наубайхананы аштық. Енді ашқан кезде бізде енді бір кішкене ғана пеш болатын. Бір салғанда 72 ғана болка салатынбыз. Бір пеш, бір жаңа ғана қамыр жасайтын, қамыр елейтін тестерімізді машина дейді, сол болатын. Ауыл тірлік пен қаражаттың тапшылығы кейіпкерімізді қанша қынжылтса да, тұрғындардың разылығы оның шабытын қайрайтын. Осылайша 15 жыл ішінде оның кәсібі өрге домалап, алуан түрлі нан мен тәтті тоқаштарды жасауға қол жеткізді. Тартыспен түскен, бейнетпен келген жақсылық қана шын мәнінде қымбат табыс. Мұхтар Әуезов. Жақсы көңілге нанның жұмсақ әрі дәмді пісуіне сеп тигізеді. Сондықтан наубайхана иесі әрбір жұмысшыға үлкен ілтипатпен қарайды. Дастарханның сәні мен берекесін келтіретін тағамды пісіру әлбетте оңай емес. Мұндайда білікті маманмен қатар сапалы құрал жабдық та артық етпейді. Бір елегенде 700 келі қамыр елейтін жаңағы нан елегішім бар. Қамыр елегішім. Бұрын біз әрбір бөлкені қолмен үзіп, таразға салып, соны себебенде әрбір бөлкенің өзінің салмағы бар. Сол енді салмаққа келтіріп отыратымыз қолмен үзіп. Біздің енді қазір 700 грамм піспеген салмақтағы, піспеген күйіндегі қамырды сол машиненің өзі реттеп отырады. Осындай жаңа құрылғылардың арқасында наубайхана жұмысы жеделдетіліп, жаңа нан өнімдерін пісіруге мүмкіндік ашылды. 33 зат шығарамыз түрлі. Соның бәрін енді даналап санайтын болсақ, 7-8 мың данадан асады бір тәуліктегі шығаратын өніміміз. Сол қазір енді бүгінгі таңда біз жаңағы дүкен сүресіген емес, жаңағы өкіметтің бюджеттік орындар дейміз, жаңағы больницаларға өзіміздің нандарымыз алып барамыз. Мұндай табысқа жету үшін кейіпкеріміз талай түндерді ұйқысыз өткізіп, өндіріске қажетті ақшаны таныстарынан қарыз қалатын. Алайда мемлекеттің көмегіне дер кезінде жүгінген ол бүгінде кәсібін домалатуға қолдау тапты. Мемлекеттік бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында Сарғалдақов жеке кәсіпкерлігіне 15 миллион теңге көлемінде несие берілді. Жылдық мөлшерлемесі 14%-дық несиенің 7%-ын субсидия ретінде мемлекет өтеді. Бұл қаржыға кәсіпкер қамыр елейтін құрылғыларды алып, жаңа жұмыс орындарын ашты. Алматы облысында өздерінің кәсіпкерлік жұмыстарын атқаруға бел шеше кіріскен азаматтар
негізгі бағыттары нан және нан өнімдерін шығару. Бұл кісілер мемлекет қолдауы тарапынан көптеген пайдаға кенеліп отыр. Себебі біріншіден жаңағы субсидияны алса, екіншіден бұл кісілер мемлекет тарапынан көрсетілетін тегін оқуларға біліктіліктерін арттыру мәселесіне қатысты, мына іскерлік байланыстар жобасына қатысып, өздерінің басшыларының әсіресе бизнесті әрмен қарай қалай жүргізу керек, өзге де серіктестерді қалай табу керек сынды көптеген көкелерінде жүрген сауалдарына, не болмаса өзге өңірлерге өз тауарларын қалай жаңағы үлестіру мақсатында толық жауап таба алуына мүмкіндік туғызылып отыр. Бұл кісілер іскерлік байланыстар жобасының аясында осылайша білімдерін арттырып, әрмен қарай өздерінің бизнестерін жалғастыруды жоспарлап отыр. Қамыр илеп, нан өнімдерін шығару үшін наубайханаға істің көзін білетін білікті мамандар тартылды. Солардың бірі Гүлнәз Асылбекова. Тәжірибелі наубайшы жас қызметкерлерге нан аштудың қыр-сырын үйретіп, білгенін көрсетуден жалықпай. Күн өткен сайын ол наубайхананың түрленіп, тұтынушылар санының артқанын мақтанышпен айтады. Мен бұл жерде 10 жылдай уақыт жұмыс жасап жатырмын. Бұл жұмыс маған өте ұнайды. Өйткені біз бұл жерде тәтті тоқаштар өнімдерін шығарамыз. Наубайханада нан пісіріп, тәтті тоқаштар әзірлейтін және торт дайындайтын 3 цех бар. Барлығы 25 адам еңбек етеді. Жұмыс барысы 3 ауысымда жүреді. Халықаралық талаптарға сай қамыр илеп, ұн тазалайтын 5 құрылғы жұмыс істейді. Қалыпты температураны қадағалайтын 3 пеш бар. Мемлекеттік кәсіпкерлерді қолдау бағдарламасы аясында наубайханаға төменгі бағамен жоғары сұрыпты әлеуметтік ұн тасымалданады. Сапасы жоғары өнімнен дайындалған ас әскери мекемелер мен ауруханаларға 43 теңгемен жеткізіледі. Бірақ алдағы уақытта кәсіпкер балалар үйі мен әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға қайырымдылық ретінде нан өнімдерін 90 сайын тегін таратпақ. Енді сол 40 теңгеден алған кейін 43 теңгеден кейін біз нан шығарып отырмыз. Ол да бізге көмек. Ол да бізге қазір жаңа мына өндірісте жүрген кәсіпкерлерге көзқарас деп мен өзім соны ойлаймын. Енді өкімет бізге сондай сенім атқарып, өкімет бізге сондай көмек жасап жүргенде біз не ғып жұмыс істемеске деген ойды пікірде туады. Жұмыс істеу керек қазіргі кезде. Жанатбек Сарғалдақов өзін әр тараптандырып, заман ағымынан шет қалмауға тырысады. Сондықтан бүгін алғаш рет боулинг орталығына келді. Кейіпкеріміз боулинг шарын бірінші рет қолға алса да, көптің таңдайын қақтырды. Жаңа дүниелерді үйренуге жаны әуес ол, өмірде де әр іске үлкен жауапкершілікпен қарайды. Жетісуда сыйлы азаматтың біреуі деп санаймын мен. Өзі қолы кең ішкен асын жерге қойып, арғашанда жақсылықта да, жаманшылықта да атсалысып жүгіретін азамат. Жанатбек Сарғалдақов жұмыста сыйлы басшы, үйде адал жар, аяулы әке, мейірімді ата. Істің өрге домалауы отбасындағы ауызбіршілікке байланысты деп санайды. Сондықтан шешім қабылдарда жұбайы Мақпал апаймен кеңесе. Мен өз тарапымнан, өзімнің қолымнан келгенше барлық жағынан көмектесем. Шаршап келгенде тамағын дәмді-дәмді тағамын жасайын. Лағманды жақсы көреді. Мен өзім қыз кезімнен лағман жасай алмайтынмын, күйеуге тигенде осы жолдасым үшін, Жанат үшін лағман жасап үйрендім. Тамағын дайындап үйде күтіп отырамын отағасын. Аянбай еңбек етудің арқасында көздеген мақсатының игілігін көруге болады дейді кейіпкеріміз. Бастысы қол қусырып отырмай, елдің көркейіп, экономикалық дамуына өз үлесіңді қосу. Ештеңеден қорқу керек емес. Бүгінгі таңда үкімет осы кәсіпкерлерге өте үлкен қолғабыс тигізіп, өте үлкен көмек жасап отыр. Сондықтан өз еңбегіне адал болып, өз еңбегін жоспарлай біліп, сол жоспарына жетіп білсе, бәрі жақсы болады. Отбасына да көңіл бөліп, кәсіпке де көңіл болса, оның нәтижесі әрқашанда өзіне нәтижелі болады. Күшіңе сенбе, адал ісіңе сен. Мұхтар Әуезов.